Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Алматы арнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар. Студияда мен Қайрат Советбекұлы және әріптесім Жанна Шакуова. Бүгінгі шығарылымнан көретіндеріңіз. Алматы қаласы мен Шығыс Қазақстан, Ақмола, Қарағанды облыстарының әкімдері өрт сөндіру бойынша президентке есеп берді. Ал мемлекет басшысының пәрмені қандай болды? Қостанай облысындағы алапа 4 азық-түлік қауіпсіздігіне әсер етуі мүмкін бе? Алқаптарға қаншалықты зақым келді? Бүгін Алматы әкімі Жетісу ауданының тұрғындарымен кездесті. Онда қандай мәселелер көтерілді? Тілсіз жау Абай облысына да қауіп төндірген шақта қызметтік борышын орындап жүрген өрт сөндіруші опат болды. Қызыл жалын тұтанған сәтте оқиға орнына аттанған 36 жастағы Айдос Тоғызбаев алған жарақатынан ауруханада көз жұмған. Марқұмның артында әйелі мен 5 баласы қалды. Қызметтік борышын өтеу кезінде көрсеткен батылдығы мен жанқиярлық ерлігі үшін 3-ші дәрежелі Айбын мемлекеттік наградасына ұсынылды. Айта кетсек, Абай облысының бірқатар ауданында дала өрті өршіп шарпыған аумағы 5000 гектарға жеткен. Төтенше жағдайлар департаментінің мәліметіне сүйенсек, тілсіз жаумен күреске 324 адам мен 20 техника жұмылдырылған. Павлодар қаласынан көмекке қосымша күштер жолға шықты. Қостанай облысынан кейін дала өрті еліміздің шығыс бөлігіне ауыз сала бастады. Өскеменге жақын орналасқан Каменный карьер кентінен 50-ге жуық адам қауіпсіз жерге бас сауғалауға мәжбүр болды. Айта кетсек, мұндағы орман өрті 7-ші қыркүйекке қараған түні тұтанып, қазірдің өзінде 60 гектар аумаққа тараған. Қызыл жалынды сөндіруге 500-ге жуық адам мен 50 арнайы техника жұмылдырылды. Көмек ретінде Ұлттық ұланның 200 сарбазы да оқиға орнына аттанды. Қасым Жомарт Тоқаев төтенше жағдайлар министрлігінің өңірлік бөлімшелерін арнаулы техникамен және қажетті құрал жабдықтармен қамтамасыз етуді тапсырды. Премьер-министрге осындай пәрмен берген мемлекет басшысы Алматы қаласы, Шығыс Қазақстан, Ақмола және Қарағанды облыстар әкімдерінің өрт сөндіру туралы есебін тыңдады. Әкімдер өрт ошақтарын сөндіру үшін қарқынды жүргізіліп жатқан жұмыстар мен табиғи апатқа қарсы алдағы жоспарларын баяндады. Қостанай облысындағы алапа 4 елдегі азық-түлік қауіпсіздігіне әсер етпейді. Егінге айтарлықтай зақым келген жоқ деп сендірді ауыл шаруашылығы министрі. Ербол Қарашөкеевтің сөзінше, шаруаларға жем-шөптен де қиындық болмайды. Өңірде мал азығын дайындау бойынша арнайы штаб жұмыс істеп жатыр деді. Салаға қатысты бірқатар маңызды мәселелер сенаттың жалпы отырысында қаралды. Қостанай облысындағы өрт кезінде егін алқаптарына аса зақым келмеген. Қазір комиссияның соңғы қорытындысын күтіп отырмыз деді Қарашөкеев, бірақ ешқандай тапшылық туындамайтынын жеткізді. Ел бойынша егіннің 60%-ға жуығы жиналыпты. Қостанай облысында өрт егіс алқаптарында ешқандай әсерін жасаған жоқ. Болса бір 300-200 гектар болған шығар, қазір негізі зарлап шеккен алқаптардың көлемін анықтап жатыр. Төтенше жағдай министрлігі ол онында да бидайдында да бағасына ешқандай әсер етпейді. Сенат отырысында айтылған тағы бір мәселе малды қолдан ұрықтандыру. Елімізде бұл іс қазір кенжелеп қалған деді сенатор Ақылбек Күрішбаев. Айтуынша жасанды жолмен ұрықтандыру көрсеткіші республикада 15%-дан аспайды екен. Көршілес Өзбекстанның өзінде 60%-дан жоғары. Олқылықтың орнын толтыру үшін бірқатар бастаманы іске асыру қажеттігін айтты. Кезінде мемлекеттің 100-ге миллиард ақшасын шетелден ауру мала келмей, осылай селекция жолымен дамытуымыз керек еді. Менің мынада екі сұрағым бар. Бірінші сұрақ. Мен Францияда болдым. Сонда мына геномдық селекцияны қалай жүргізіп жатқанын бәрін көрдім. Ол үшін бізге бірінші заманауи молекулярдық әдістерді меңгерген жақсы мамандар керек. Алдағы сайлауда парламентке, үкіметке жаңа адамдардың келуіне мүмкіндік болады. Отырыстан соң журналистер сауалына жауап берген сенат төрағасы осылай деді. Мәулен Әшімбаев қазір халық жаңашылдықты, биліктегі өзгерісті қалайды. Сондықтан ендігі саяси науқаннан кейін парламентке түрлі саланың мамандары келетінін атап өтті. Соңғы айлардың ішінде енді өздеріңіз де оны жазып жатсыздар, айтып жатсыздар. Көптеген азаматтардың көтеріп жатқан мәселесі билікке жаңа адамдар келу керек деген мәселе көтерілуде. Солай ғой.
басқа салалардан болсын, қоғамды жұмыста жүрген азаматтар болсын, бизнесте болған жүрген азаматтар болсын. Мен мысалы ғылымнан бір адамдар келуі туралы осындай ұсыныстар айтылып жатыр. Сондықтан жалпы осы сайлауларды өткізу арқылы ең алдымен біздің енді парламентке, мәжіліске, сенатқа, мәслихаттарға, үкіметке де бір жаңа адамдар келуіне мүмкіндіктер туады. Сол себепті осы сайлауларды жаңа адамдардың билікке келуіне бір мүмкіндік деп қарастырыңыздар. Сенат төрағасы алдағы уақытта президентті 7 жыл мерзімге сайлау қаншалықты қажет екенін түсіндірді. Осы аралықта президентке сайлау алды бағдарламан толық орындауға мүмкіндік жеткілікті деді. Мәулен Әшімбаевтың сөзінше, бұл норма әлемдік тәжірибе негізінде ұсынылған. Қамшат Мұхамеджан, Данияр Омар, Ринат Өтеев, Алматы телеарнасы, Нұрсұлтан. Төтенше жағдайларға дайындықты толық тексеру керек. Премьер-министр Әлихан Смайылов Қостанай және басқа облыстардағы табиғи өрттерге қатысты өткізген кеңесте осындай тапсырма берді. Жиында үкімет басшысы апат кезінде жауапты лауазымды тұлғалардың жұмысын сынға алды. Айта кетсек, Қостанай облысындағы ахуалға байланысты көмек қолы ретінде аттанған өрт сөндірушілер өз өңірлеріне қайтып жатыр. Төтенше жағдайлар министрлігінің баспасөз хатшысы қазіргі таңда елді мекендегі қауіптің сейілгенін хабарлады. Эвакуацияланған азаматтардың дені үйлеріне оралып жатыр. Шымкент пен Атыраудағы мұнай өңдеу зауыттарында жоспарланған жөндеу жұмыстары кейінге шегерілді. Мұндай шешім ішкі нарықты қосымша 150 мың тоннаға дейін дизель отынымен қамту үшін шығарылған. Бүгін мемлекет басшысының қабылдауында болған Қазмұнайгаз ұлттық компаниясының басқарма төрағасы Мағзұм Мырзағалиев жанар жағармай бағасын тұрақтандыру үшін қабылданған шаралар туралы есеп берді. Сөзінше, еліміз биыл рекордтық көрсеткіште, яғни 17 миллион тонна мұнай өндірмек. 100 мың тонна дизель импортталады. Сондай-ақ ұлттық компания басшысы Атырау облысындағы полипропилен өндіретін зауыт іске қосылуға дайын екенін хабарлады. Каспий құбыр желісі консорциумының жұмысы да тұрақты. Мұнай кестеге сәйкес жөнелтіліп жатқан айтылды. Өз кезегінде президент инвестициялық жобаларды жүзеге асыруға бірқатар тапсырма берді. Жетісу ауданында жастарға арналған екі жаңа саябақ ашылады. Қоғамдық орындар қараша айында қолданысқа берілмек. Ал Кемел шағын ауданында бір мезгілде 200 келушіні қабылдайтын отбасылық дәрігерлік амбулатория жыл соңына дейін салынып бітеді. Сондай-ақ ауданда үш дене шынықтыру сауықтыру кешенінің құрылысы аяқталыпты. Бүгін Жетісу ауданының халқымен кездескен Алматы әкімі Ерболат Досаев атқарылып жатқан әрі аяқталған шаруаларды баяндады. Ерболат Досаев халықтың уақытын үнемдеу үшін Жетісуда істеліп жатқан қыруар шаруаның ең маңыздыларына тоқталды. Ауданда 4 мектепке қосымша корпус салынып, 2 білім ордасында күрделі жөндеу жүріп жатыр екен. Қыркүйектің соңына дейін нөмірі 129-шы мектепті жөндеу аяқталады. Балабақша санын көбейту жұмысы да жоспармен іске асуда. Мәселен, Айнабұлақ 4-те 160 орындық мектепке дейінгі мекеменің құрылысы басталған. Келесі жылы ел игілігіне беріледі. Для обеспечения шаговой доступности и повышения качества медицинского обслуживания в Жетісуском районе. Медициналық қызмет көрсету сапасын жақсарту үшін Жетісу ауданында 3 денсаулық сақтау объектісі бойынша жұмыс қолға алынды. Биыл тамыз айында 500 келушіге арналған 2 ғимаратқа күрделі жөндеу жүргізу үшін жобалық сметалық құжаттаманы әзірлеу басталды. Құрылыс монтаж жұмыстарын 2023 жылы іске асыру жоспарланған. Сондай-ақ жыл соңына дейін Кемелде 200 пациентті қабылдайтын отбасылық амбулатория салынып бітпек. Осы Кемел және Айнабұлақ, Құлагер шағын аудандарында дене шынықтыру кешендері бой көтеріпті. 700-ге жуық бала тегін үйірмелер мен секцияларға қазан айынан бастап қабылданбақ. Осы жылдың 42 айында қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін аудан аумағын кеңінен қамту үшін 597 бейнебақылау камерасын орнату басталады. Негізгі бөлігі білім беру объектілерінің жанына парктер және скверлер аумағына аулалар мен жол қиылыстарына орнатылады. Халық қатысатын бюджет бағдарламасы бойынша осы жылдың басынан бері 8 жоба іске асырылды. Бұдан бөлек өткен кездесуде тұрғындар Айнабұлақ 1 мен Айнабұлақ 3 Құлагер шағын аудандарындағы саябақтарда жарық пен су жүйесі жоқтығын айтып шағымданған. Қала әкімі түйткілдердің орындалу барысына тоқталып, аталған жерлерде құрылыс жүріп жатқанын хабарлады. Саябақ демекші, Жетісу ауданында жақын арада су жаңа 2 жастар паркі ашылады. Сонымен қатар осы жылдың қараша айында Көкжиек шағын ауданында және Айнабұлақ шағын ауданындағы Жұмабаев көшесінің бойында ұзындығы 1 км 300 метр 2 жаяу жүргіншілер аймағының құрылысы аяқталады.
Осы жылдың тамыз айында Кемел шағын ауданындағы парк аймағын абаттандыру жұмыстары басталды. Өздеріңіз білетіндей, мұнда бірде бір парк болмаған алдында барлығы 10 гектарға аумақ абаттандырылды. Жұмыстарды 2023 жылғы 2.90-ның аяқтауды жоспарлап отырмыз. Инженерлік желілер тарту, ескісін жаңарту жұмысы да ретімен іске асып жатыр. Күздің ортасына дейін 43 километр су, 15 шақырым кәріз құбырын тарту аяқталады. Құбыры тартылып болған 30 көшеге асфальт төселіп қойыпты. Ал аудандағы жол инфрақұрылымын жақсарту үшін 13 көшеге орташа жөндеу жүргізілген. Қыс түскенше тағы 9 көше жөнделмек. Наскен Еркін, Алматы Лиясов, Алматы телеарнасы. Автобустардың саны аз, халық көп жүретін кей көшелердің ойық тесіктері көп. Кәріз құбырлары әбден ескірген. Алматы әкімімен кездескен Жетісу ауданы тұрғындары осылай деп шағымданды. Бас аяғы 3 сағатқа жалғасқан басқосуда ел жұрт емін еркін сұрақтарын қой. Бұдан бөлек тағы қандай мәселелер көтерілді? Халықтың көкейіндегісін тілшіміз Жадыра Омаржан тыңдап қайтты. Алматы әкімі Ерболат Досаев Жетісу ауданы тұрғындарымен кездесуді 10 минутқа ерте бастап белгіленген 2 сағаттан ұзағырақ отырды. Артық 40 минутым бар деген әкім халықтың мұң мұқтажын соңына дейін тыңдауға тырысты. Келген елдің көкейінде түрлі сауал сайрап жатыр. Бірі қоғамдық көліктің аз екенін айтып шағымданса, біразы кәріз жүйесінің жоқтығына көңілдері толмайтынын жеткізді. Біздің ауыл рабочий поселкімен сәйкес Рысқұлов бізді бөледі. Сол жерде бізде міне 60-шы жылдан канализация жоқ. Сол канализация мәселесімен келіп отыр. Мен сол ауылдың ақсақалдар кеңесінің төрағасы болам. Төке біз ендігі жылға дайындалып отырмыз. Біздің мына бір институтымыз Сантехпроект деген 60 көшені соны біздің жаңа канализация жүйелері де әкелу үшін осы проект бітіргеннен кейін сосын сіздерге Бөкейханнан келеміз онда. Ендігі жылдан бастаймыз. Кездесуде мүгедек бала бағып отырған ана электронды арбаға қол жеткізе алмай жүргенін айтып, көпшілік алдында көз жасына ерік берді. Сөзінше жаңа заң талаптары бойынша кембағалдар өздеріне арбаның ұнағанын таңдауына болады. Дегенмен бірнеше айдан бері қолы қажетті құралға жетпей жүр екен. Қала әкімі мәселені анықтап жағдайға байланысты көмектесуге қашанда дайын екенін айтты. Дегенмен бұл мәселе әкімдіктің құзырына емес, еліміздегі тиісті министрлікке қарайды. Бірақ мамандар қолдан келгенше демеп жөн сілтеді. Для того, чтобы получить коляску с электроприводом, вы должны пойти в МСЭК и в ВПР внести изменения. Как только в ВПР внесутся изменения, то тогда мы сразу же можем... Компетенция не акимата. Бұл сұрақ Алматы қалалық әкімдігінің құзырына жатпайды. Ол мекеменің бізге бағынбайтынын айтқым келеді. Дегенмен, қазір осындай мәселелерді шешу үшін еліміздің еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігіне тиісті ұсыныстар дайындалып жатыр. Жиында 150-ге жоқ тұрғынға ортақ мәселені айта келдім деген келіншек заңсыз салынған өрт қауіпсіздігі сақталмайтын дүңгіршектердің жайын көтерді. Сөзінше 4 жылдан бері соттың шығарған шешімі орындалмай келеді. Өйткені ондай жерлерде санитарлық талаптар сақталмайды. Қала әкімі болашақта бұл жұмыс қарқынды жалғасатынын айтты. Алдағы уақытта тізім жасалып, құжаты жоқтардың жолы кесіледі. Незаконный ларки деген, как это завелись, как грибы деп айтсам болады. Мен сіздерге айтатын, просто осыны қолға алыңызшы, судебный исполнительдер бездействует. Уже мына апелляционный жалоба жоқ, сносқа деді. То имеет соответствующие бумаги и разрешения. Мәселе жіті бақылауда. Бүгінде қаладағы жұмыс істеуге рұқсаты барлармен жоқ нысандар тізімі жасалады. Оны мамандар тексеріп жатыр. Кейін полиция департаменті заңсыз жұмыс істеп отырғандарына әкімшілік хаттамалар толтыратын болады. Жауапкершілікке тартамыз. Жиында басқарма өкілдері халықпен жеке шығып та мәселелерін шешуге көмектесті. Айта кетейік, бұл қала басшысы Ерболат Досаевтың кезекті кездесуі. Алдағы уақытта мұндай ашық алаң форматында отырыс басқа аудандарда да жалғасады. Жадыра Омаржан, Жақсылық Тілепберген, Алматы телеарнасы. Нұрсұлтанда сыра сату кәсібін жамылып, есірткі саудасымен айналысып келген дәмхана әшкерілен. Тәртіп сақшылары тінту кезінде жалпы салмаға бір келден асатын гашиш тапқан. Күдікті ретінде мекеме әкімшісі ұсталып, уақытша ұстау изоляторына қамалған. Ол өз кінәсін толық мойындап отыр. Қазір дерекке қатысты қылмыстық іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеу басталды. Полиция дерегінше есірткі саудасымен айналысқан өзге де күдіктілер іздестіріліп жатыр. Алталды қорғанда есірткі саудалаған ер адам ұсталды. Күдікті мефедронның бірнеше дозасын өткізу кезінде қолға түскен. Тінту барысында одан синтетикалық заттың тағы 5 пакеті анықталған.
49 жастағы азамат 2016 жылы жауапқа тартылыпты. Есірткі саудалап, құқық бұзушылықпен айналысқаны үшін жазасын түзеу мекемесінде өтеген. Қазір тергеу амалдары жүріп жатыр. Айта кетейін, синтетика сататын жерді есірткі бизнесіне қарсы іс-қимыл басқармасының қызметкерлері анықтап көзін жойды. Ал Алматыдағы шағын аудандарының бірінен жүзекшелер ордасына айналған жеке меншік пәтер анықталды. Полиция дерегінше онда сылқымдар келушілерге массаж жасап қана қоймай, жыныстық қатынас қызметінде көрсеткен. Оқиға орнында мекеме әкімшісімен қоса салонда жұмыс істеген 7 адам ұсталды. Сол түні полиция ауданынан тағы бір интимдік қызмет орнын әшкерлеген. Мекеме иелеріне қатысты әкімшілік іс қозғалды. Сонымен қатар 15 жеңіл жүрісті әйелге де шара қолданылды. Құрметті көрермен, жаңалықтың екінші жарысынан көретіндеріңіз. Ұлттық қор табысын балаларға аударудың тетіктері қарастырылып жатыр. Бұл жайында Ұлттық экономика министрі мәлімді. Ахмет Байтұрсынұлының немересі мерейтойға орай Қазақ ұлттық университетіне құнды жәдігер сыйлады. Бұл туралы сәлден соң. Ақпарат легін одан әрі тізбектейміз. Ұлттық қор табысын балаларға аударудың тетіктері қарастырылып жатыр. Қаражат жылына бір рет 2024-тің басында бәріне теңдей аударыла бастайды. Бұл туралы Ұлттық экономика министрі мәлімді. Әлібек Қуантыров президент тапсырмасына сәйкес қазір есептеулер қосымша пысықталып жатқандығын айтты. 18 жасқа толмаған балалардың бәріне жеке жинақтаушы есепшот ашылатын болады. В данный момент механизм обсуждается. Қазір механизм қарастырылып жатыр. Қаражатты қалай аудару қажет? Барлық тетіктерді пысықтап жатырмыз. Президенттің ұлттық қор балаларға бастамасын жүзеге асыру мақсатында үкімет ұлттық банкпен бірлесіп бағдарламаны іске қосу жұмыстарын бастап кетті. 2024 жылдан бастап жыл сайын балалардың есепшотына ұлттық қордың инвестициялық табысының жартысы аударыла бастайды. Мықты президент есеп беретін үкімет жаңа Қазақстанның жаңаруына сүбелі үлес қоспақ. Осындай ұранмен Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінің ұжымы жолдауды талқылауға арналған жиын өткізді. Онда білім мен өркениет, ел экономикасының дамуы, педагогтардың біліктілігін арттырусында өзекті мәселелер сөз болды. Ондағы мақсат өзгеруді өзімізден бастап, өскелең ұрпаққа жеткізу. Біздің президентіміз жыл сайын осы білімге арнайы тоқтатып, үлкен-үлкен бағыттар береді. Жалпы халықаралық тәжірибесінен алынған жақсы идея, жақсы инициатива деп ойлаймын. Өйткені ол негізі ең дамыған мемлекеттер осы енді осы әдіс-тәсілді жалпы пайдаланады. Іс-шараға біздің академиктеріміз, енді Аманат партиясының өкілдері де келіп қатысып отыр. Біздің студенттеріміз де өз пікірін айтып кетті. Жаңадан дүниеге келген сәбилерге 18 жасқа дейін оған жаңағы мынау ұлттық қордан ақша аударып, бұл жаңағы біздің жалпы әлем дүниесінен қарасаңыз, мынау араб елдерінің жасап атқан дүниелерінің үлгісі ретінде осы екеуі әлеуметтік сала жағынан атап айтқым келіп тұрған жағдай осы. Мәдениет жаңалықтарына шолу жасап өтейік. Ұлтұстазы Ахмет Байтұрсынұлының 150 жылдығында тарихи тұлғаға қатысты тағы бір құнды жәдігер мұражайға тарту етілді. Шолпан Ахметқызы әкесінің көзінде сақтаған күйсандық Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің төрінен орын тапты. Салтанатты түрде тұсаукесер рәсімі өтіп, жиынға қатысқан ұлт ұстазының немересі Айман Байсалова қасына жастарды жиып, сый тартуын табысты. Студенттер бердім, тұрсын осы, осы музейде, как экспонат деп, от имени Ахмет Байтұрсынұлы. Өзі көрмесе де көзіндей болған осы күйсандықты жастарға, соның ішінде Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетіне тартуды өзі мақсат еткен. Біз тек қана соны орындаушылармыз. Еліміздің маңдайалды университетінде ұйымдастырылған іс-шарада Ахмет Байтұрсынұлының еңбектері енген жаңа жинақтар да назарға ұсынылды. Ахмет танушылар ұлт зиялысының мұрасы әлі де зерттеліп жатқанын айтты.
Алматыда дәстүрлі түрде өтетін оркестрлер шеруі басталды. Екі күнге жалғасатын іс-шараның алғашқы күнінде қазақтың халық әндерін Сазген Сазан ансамблі мен Абай атындағы мемлекеттік симфониялық оркестр сүйемелді. Дүйім жұртқа 20-дан астам ұлттық аспапта орындалған әуендер ұсынылды. Ал биылғы концерттің басты ерекшелігі дәстүрлі аспаптар мен электронды музыканың үйлесім тапқаны. Жалпы кеште бірден үш музыкалық жанр. Қазақ фольклорлы, симфониялық және электронды музыка тоғысты. Жылда өтетін іс-шара, бірінші күн Сазген Сазымен бірге алдыңғы жылдары Отырар Саз оркестрі, Құрманғазы атындағы оркестрі, Талдықорған қаласының Мұқан Төлебаев оркестрлері қатысқан, ал биыл кішкене формат өзгеріп, симфониялық оркестрмен фольклорлы этнографиялық Сазген ансамблі біріктіріп осындай концерт беріп отыр. Концерттің репертуары өте бай, ауқымды. Ескерте кетейік, бүгін оркестрлер шеруі жалғасады. Кешкі 20:00-де өтетін шараға еліміздегі атақты рок топтар қатысады. Олар әлемдік хит әндерімен қоса қазақстандық топтардың туындыларын орындайды. Музыкалық мереке Шоқан Уәлиханов атындағы Гүлзарда өтеді. Кіру тегін. Шараға алғашқы күні қатысқандар ертеңде, яғни бүгін де қуана келетіндерін айтты. Қалаймыз, әрине өзімізге осында оркестр болды. Каждый немізде Қазақстанымызда осында көп жерде болса біз қатысамыз даже, келе аламыз. Өзім балаларым домбырада ойнайды мен. Оркестрлер жақсы, әрбір. Өлең айтып жатыр, жақсы өлеңдер, музыка. Жақсы тілектес, біз қуанышты келген елдің. Көп елдер келіп жатыр. Бүгін бөлісер ақпар осындай болды. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Аман сау болыңыздар. Қайраттарыңызға жымасын.